Үндеу. Астана және Астана қаласы төңірегіндегі Қытайдан оралған бауырларымыздың Қытайда жазықсыз ұсталып, сотталып жатқан туыстарын іздеу туралы арыз хаты. Қазақстан Республикасының президенті Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевқа, Қазақстан Сыртқы істер министрлігі Қайрат Әбдірахмановқа, Дүниежүзілік адам құқығын қорғау ұйымына, Еуропарламентіне, Төт автономиялы өлкесін басқарып жаныштаған партком секретары Чин Чуанго Шинжаң өлкесіне секретар болып келгеннен кейін ұйғыр, қазақ, қырғыз сияқты азшылық ұлттарды жаныштай бастады. Бірінші, қазақ тілді мектепті Қытай тілді мектепке түгелімен қосып жіберді. Екіншісі, діни өздері тағайындаған мешіт имамдарын түгелімен түрмеге тоғытты. Сонымен қатар, Қазақстанмен сөйлескен, Қазақстанда туысы бар және Қазақстанда оқыған азаматтарды, WhatsApp'та сөйлескен адамдарды түгелімен түрмеге қамады. Батыс ақпаратына негізделгенде Шинжаңда 500 мыңнан артық қазақ түрмеде жазықсыз отыр. Үшіншісі, бір семья екіге бөлінген отбасылар, паспорты тартып алынғандар, пенсиясы тоқтағандар күннен күнге көбеюде. Бұл халықаралық және Қытай заңына қайшы. Қытайдағы саяси үйрену деген ұғым, ол іс жүзінде түрме, лагер. Осы саяси үйрену лагерде олар ойына келгенін істеуде. Сондықтан біз Қазақстан үкіметінен, Сыртқы істер министрлігінен, халықаралық құқық қорғау ұйымынан, Қытай Халық Республикасы Компартия билігінің бассыздығын дереу тоқтатуына құзаушы болуларыңызды талап етеміз. Астана және Астана қаласы төңірегіндегі Қытайдан келген қандастардан 2018 жылы 17 желтоқсан Астана қаласы. Рахмет.